Түркістан облысы Сарыағаш ауданындағы стационар жанынан оттегі станциясы салынды. Ал карантин басталғалы мұнда 2000-ден астам шетелдік азамат жатқызылды. Жалпы еліміздің Өзбекстанмен шектесетін Сарыағаш ауданындағы стационарда 180 төсек орын жасақталған. Аудандық аурухана зертханасының тәулігіне 500-ге жуық сынама алуға мүмкіндігі бар. Емдеу мекемесі 2-3 айлық дәрі-дәрмек қоры және жеке қорғаныш құралдарымен қамтамасыз етілген. Таяуда орталық аурухана жанынан салынған жеке оттегі станциясы іске қосылды. Орталықтандырған кислород, өзі кислород өңдеп, ауруханаға жеткілікті мөлшерде беріп отырады. Осыған дейін 70 нүкте болған кислород нүктесі. Қосымша біз 134 болды қазіргі таңда кислород нүктесі. Барлық палатаға қойылған, реанимациялық бөлмелердің бәріне қойылған.